Бірде бірде нөл. Қайрат бол соқты алға шықты. Көреміз қазір. Қайрат физикалық тұрғыда басым, физикалық тұрғыда Каспи әзірге дайын емес сияқты ойынды көріп отырмыз. Жаңадан құралған этапта болды, қосылғандарына бразилиялықтар. Сондықтан жетіспейді физикалық тұрғыда ой бар, бірақ физика жоқ. Қайрат алды. Қазір Каспиге бір гол жетті. Тайкова ұшығанша есеп 2-1, Шума алдады, Кабеса гол соқты, есеп 2-1. Не, танылып, бұл қызықты шықса, рейс-рейс өткен мәдерек, атмосфера қарап, қолдан қолады. Үште бір Дуглас есепті ұлғайтты. Жұманың берген пасы контратакада ұсталып қалып шықты. Есеп үште бір. Кабеса есепті қысқартып, айып добынан сұрауы. Ең команда мұқты, таза шоу шығау жатыр. Достар, мінекей бірінші тайм аяқталды. Көрдіңіздер, Каспи Қайрат тартысқа толы. Бірінші тайм болды, есеп 2-3, соңғы секундтарда, 12 секунд қалған кезде айып добына Кабеса есеп саны қысқартты. Қайрат өз бабында кәдімгі жүйелі түрде әдеттегідей ойнап жатыр. Барлық ойыншылары бар, Шыңғыс Есенамановты ғана жоқ демесеңіз, енді кезінде осы жерде гүлдеткен Фернандиньо жоқ. Ал Каспи 3-4 бразилиялықты жаңадан келісімшартқа отырған, Кабеса оралған, жанкүйерлер оны ыстық қарсы алды. Және соңғы 12 секунд қалған кезде есепті 3-2 қылды. Сондықтан тартысқа толы ойын болады. Үнемі Қайрат осы жерге келген кезде жанкүйерлердің және Каспи ойыншыларының, легионерлерінің және ақтаулық жігіттердің ынта жігерінің арқасында мінекей осы тартысты ойынды сыйлап жатады. Екінші таймды бірге тамашалайық. Каспидің жанкүйерлеріне біз қазір сұрақ қоямыз. Бірінші таймнан қандай әсер алдыңдар? Бірінші таймнан. Бірінші таймнан қандай әсер алдыңдар? Мен Қайрат жанкүйерімін. Қайрат жанкүйерісің. Ақтауда тұрасың ба? Иә. Ақтауда тұрады Қайрат. Міне, Ақтауда тұрады Қайраттың жанкүйері. Қандай болады деп ойлайсың есеп? Есеп 6-2. Қайрат жеңеді деп ойлайсың? Қайрат жеңеді. Жақсы. Сен қалай ойлайсың?
Түрткеш Каспиотат. Үште екі? Түртке үш Каспиотат. Сіздеге жанкерлер бар. Жанкерлер де сұрай. Давайте, қызлап, жігіттер. Матчта не ойлайсыңдар? Екінші таймда не күтесіңдер? Кім ұтады? Каспи. 5000 Каспи ұтады деп отыр. Ау! 6-3 Каспи победа бұйырса. Да? Жақсы. Ана бір кісіге барайықшы, үнемі осы жерде жүреді. Жанкүйерлерді от алдырып ше. Сол кісінің мен үнемі көргім келеді, үнемі эфирде жүреді. Осы жерде отыру керек ол кісі, қателеспесем. Міне мына кісі осы. Сіз сізге от алдырып жатқан е? Осы жерде. Жақсы. Жақсы, давайте. Сөз ал болешіктер. Жақсы. Көлеген кім? Жақсы, уалейкум ассалам. Кім ұтады деп ойлайсың? Каспи. Каспи ма? Біз түрші ұтады. Қайрат! Каспи ғой, Каспи. Түрке үш Каспи. Қайрат! Қайрат! Каспи, Каспи, Каспи. Каспи ма? Каспи, Каспи. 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 Нам берсем, қолын тұрамады ма? Каспи, ауғы. А? Кім ұтады деп ойлайсың? А? Каспи. Жақсы, Каспи ұтады деп ойлайды. Мына жақтан түсірейік мына жігіттерді. Все, короче, барлығы Каспи жеңеді деп отыр. Ойын аяқталды достар, көрдіңіздер. 8-5 есебі таза шоу, эмоция. Қазір ешкім сұхбат бермейді. Өткен мынандай ойыннан кейін мен өзімнің басым ауырып кетті. Өте қызық ойын болды. Кака Фэнс жеңісімен міне ойыншыларды қарап отырсыздар. Эмоция просто. Рахмет Каспиге, рахмет жанкүйерлерге, рахмет және маэстро ойын көрсеткен Қайратқа рахмет. Мында жігерімен физикалық тұрғыда әлсіз әзілде. Физикалық дайындық өтпеген көрініп тұр, Каспи жігерінің арқасында осындай нәтижелерге жетіп отыр. Есеп 8-5. Рахмет, Джуниор. Бүгінгі ойын үшін рахмет. Тамаша эмоция сыйладыңыздар. Енді ойыншыларда көрініп тұрды, ынта жігер бар. Физика жағынан, физикаға аз уақыт болған сияқты. Иә, әрине. Осы екінші апташылар кейбірлер бір апта болып келгендеріне. Сол жағынан қиын болды. Және Қайрат пен осы бразилиялық легионерлер келген кезде бірден ойнаған тиімді болды ма, әлде кейінірек ойнау керек пе еді бұлармен? Жалпы айтып отырмын ғой, уақытымыз аз болды, сондықтан да дайындыққа да уақыт жетпей қалды. Былай қарасаң физика бірінші орында болу керек мына жерде, сосын содан кейін тактика жетпей қалды барлығы. Барынша бәрін дайындадық қой, соның өзінде де көріп тұрсыз, кейбір жерлер ошибкалар, қателер кетіп жатыр. Сіз бір өзіңіз жүрсіз бапкер ретінде. Бір адам қаншалықты бұл қазір жетіп жатсыз ба? Мысалы кезінде Аслан бар еді, мен қателеспесем, ол физикаға жауап беретін бе еді? Иә, жалпы дұрыс айтасыз. Қазір енді өзім қасымда жаңағы қақпашының тренері бар, бапкері Григорий Шамбаев.
сосын Алишбаев жақсылық көмектесіп отыр арасында. Енді пока осылай енді. Көреміз ары қарай. Жоқ, мына орынның өзі қазір тиімді деп ойлаймын. Енді болашақта қандай задача қойылды негізі Каспиге? Мақсат, ең үлкен мақсат бізге қоямыз, Лига чемпионовке путевкасын, путевкеге. Алла қаласа. Сәттілік, сәттілік. Амин, я рахмет. Ойыннан кейін енді команда капитаны Арнольд Кнауптан сұрақ. Арнольд, спасибо за эмоции. Прям шоу это все. Чувство и болельщики, и вы полностью. Что не хватило? Что не хватило? Да, сейчас интервью. Что не хватило? Многие говорят, что физики чуть-чуть не хватило, да? Ну, я скажу, много чего не хватило, потому что у нас, можно сказать, это 2 недели, которые мы работаем, и неделю максимум в таком полном составе, потому что у нас были финансовые проблемы в клубе. Конечно, это я не говорю, это в оправдание результата, и, в принципе, вообще это не оправдание, но действительно я считаю то, что это влияет. У нас где-то сыгранности не хватает, опять же, как вы говорите, физики не хватает. Но мы на месте не стоим, мы с каждым днем становимся все лучше и лучше, и от игры к игре прибавляем. Поэтому много факторов, которые повлияли на сегодняшний результат, но что-то определенно выделить я не могу, ну, только если состав, то, что не сыграно, наверное, у нас. Ну, насчет легионеров новых, бразильцев, что вы по ним скажете? Уровень их? Так получилось то, что мы их собрали за 4 дня, там, за 3 дня, за 2 кого-то до трансферного окна, до закрытия трансферного окна. Поэтому, ну, по уровню я скажу то, что они выбраны были точечно под каждую позицию, и их уровень очень высокий, наших легионеров. Поэтому это серьезное подкрепление к нам приехало, и мы будем идти к своей цели с их помощью. Насколько влияет капитанская повязка для вашей игры? В прошлом году по-другому, в этом году вообще начали забивать, контролировать за старшего. Ну, конечно, влияет, плюс возраст, я становлюсь с каждым годом все опытнее, опытнее, сильнее. Поэтому ответственности больше становится на мне. Поэтому мне очень приятно носить, представлять этот клуб. Он стал мне как родной. Поэтому только слова, я не знаю, гордости, можно так сказать. Очень приятно быть капитаном этой команды. 5-й полевой и есть 6-й полевой, это болельщики, да? Конечно, это в Казахстане, даже в России вообще нет, ну, я не знаю, ближнего зарубежья, где такие болельщики, как в Актау. Это просто нонсенс, такая поддержка. Это действительно 6-й игрок на площадке. Удачи в дальнейших играх. Ждем. Спасибо. Бүгінгі біздің блогымыз осымен тәмам. Ертең тағы да ойындар бар. Ол жерде мүмкін қандай есеп болатынын білмейміз. Бізді каналға жазыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Білмеймін. Мен тосып қалдым, эмоция жоқ, достар. Просто наслаждайтесь и все.